Бұл жеткіншектер қала спортында өшпесте із қалдырып отыр. Олар ел тарихында алғаш рет хоккейден Қазақстан чемпионы атанған алғашқы шымкенттіктер. Осыған дейін жүлделі орыннан көрініп жүрген Тұран командасы биыл алтынға қол жеткізді. Я хочу поиграть с сильными командами КХЛ. Хоккейдің Шымкентте пайда болғаны 10 жылға жеткен жоқ. Мұз үстінде сырғанауды осында үйренген олар енді шетелге шығуды армандайды. Оның ауылы алыс екенін бапкерлер жақсы түсінеді. Дегенмен армансыз спортта жеңістер де болмайды дейді жаттықтырушы. Путь был тернист, нелегок. Оңай жерде жеңіс жоқ. 3 жыл бойы дайындалдық. Бастысы алтын медальге қол жеткізу. Хоккейдегі жеңістер мұнымен шектелмейді. Қазақстан чемпионатында Армада командасы да жүлделі болды. Алтын медальға бір қадам жетпей қалыпты. Продолжаем тренироваться, чтобы уровня достичь и потом золото занять. Биылғы маусым аяқталды. Жаттығулар да соңына жетіп келеді. Мұз айдыны жабылады, ал келесі дода 2020 жылы басталады.